Гонконг университетінде әлемдегі ең жетілдірілген адам робот ұсынылды. Атлас атты гуманоидты Boston Dynamics компаниясы америкалық әскер үшін шығарған. Ғалымдар болашақта ол адам сияқты қауіпті жағдайларда құтқару жұмыстарын жүргізу мүмкін деп сенеді. Атластың биіктігі 1,9 метр, ал салмағы 150 келі. Оның басы, денесі, қолы мен аяқтары бар. Ал көздің орнына оған екі өлшемді датчиктер орнатылған. Робот қашықтықтан басқарылады. Ол көлемі ондаған сантиметрлік тастардың бетімен жүріп, бір аяқта тұрып, қатты соққыларға төзуге қауқарлы.